Өңірде республикалық таза Қазақстан акциясы аясында мыңға жуық терек ағашы отырғызылды. Акция Абрайым Сүлейменов көшесінен Ұлы Дала шағын ауданына дейінгі жол бойында ұйымдастырылды. Егіске облыс қала әкімі, табиғи ресурстар және табиғатты пайдалануды реттеу басқармасы, облыстық экология департаменті, мамандандырылған табиғатты қорғау прокуратурасы, жастар, жеке кәсіпкерлер және ардагерлер белсене қатысты. Аймақ басшысы акцияға қатысқан барша азаматтарға алғыс білдірді. Сондай-ақ Тараз қаласы әкімдігіне абаттандыру, көгалдандыру мен санитарлық тазалықты қамтамасыз ету жұмыстарын жүйелі жүргізуді міндеттеді.